Қызылорда облысы, Қазақстанның оңтүстігінде орналасқан, жер көлемі жағынан республикада 4-ші орында. Аумағы 226.000 шаршы шақырым. Соңғы санақ бойынша халық саны 753.231 адам. Облыс құрамында 7 әкімшілік аудан мен 3 қала бар. Біз сол шаһарлардың бірі Аралға бет алдық. Айметті ізбасарда, менің әкім оқымаған, бірақ өз қатарында, өзінің уақытында сол балық шаруашылығында қызмет жасаған. Енді мен болсам оқыдым. Мен балық шаруашылығында бөлеген жоқ. Мен экономика мамандығын алған. Менеджер мамандығын алдым. Бірақ тағдыр мені сол балықшылыққа қайтып оралтты. Иә, ата кәсіптен нәсіп табу Әділбек Айымбетовтің маңдайына жазылған екен. Ширек ғасырдан бері балық шаруашылығымен айналысуда. Қарапайым жұмысшыдан бастаған өмір жолында мұғалім, экономист, аудандық атқару комитетінің төрағасы, Арал балық өндірістік бірлестігінің бас директоры қызметтерін атқарды. Әрі атағына дақ жұқтырған жоқ. Байлықты мұрат тұтпады. Адалдықты ардақтады. Қолдағы барын қанағат тұтты. Ғасыр тоғысында Қамыстыбас балық тұқымдығы шаруашылығының тізгінін ұстап, зейнеткерлікке шыққанша басқарды. Қазір Арал сервистік дайындау орталығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің атқарушы директоры, балық шаруашылығын дамыту консорциумының төрағасы. 2008-2009 жылы 2 жыл қатарынан осыған 108 миллионға қайта жарақтандыру, қосымша құрылыс салу жұмыстарын жасады. Соған байланысты 2010 жылдың аяғынан бастап біз балық өнімдерін шығара бастадық. Біз 3-4 жылдың шамасында өнімімізді екі есе өсірдік. Оның үстіне біз теңізден 6 участок тендерден жеңіп алдық. Соған байланысты жылда 1,5 мың тонна балық аулаймыз. Өмірлік жары Бағдагүл осы өңірдің тумасы. Бүгінгі белеске бірге қол ұстасып жетті. Бірақ жеңісті жеміс жолына қол жеткізу оңайға соқпады. Дегенмен сынақ шыңдады. Олар алған беттерінен қайтпай, тек алға жылжыды. Біз әлікен екеуміздің қосылып, кішкенті жастайымыздан қосылып, ондағы бір-бірімізге уәде еткен тұрмыз, осындай мақсат қойды қалдымызға осы. Бір жақсы шаңырақ болайықшы, жақсы семья болайықшы. Елімізге, халқымызға бір пайда келтіретіндей қызмет істейікші деп. Сол мағынамен өмір сүріп келе жатырмыз. Еңбек істедік, үй болдық, балалы болдық, бала тәрбиеледік. Өмір күрес. Сол күресуді бізді жастайымыздан ата-анамыз соған тәрбиелеген. 6 жасымыздан түйе бағып, 10 жасымыздан пішен орып осындай өстік. Менің балдарым оны көрген жоқ. Бірақ біз соларды сондай әйтеуір еңбекке тәрбиелеуге деген біз соған бет бұрыс жасадық бәрі. Бағдагүл Сариева көп жыл сауда саласында еңбек етті. Кезінде Аралда күйреген балық зауытының қалпына келтіруге бел буған жары Әділбекті алғашқылардың бірі болып қолдады. Үміт ақталды. Мына суреттегі қабырғасы сетінеп, құлайын деп тұрған ғимарат қазіргі заманауи құралдармен жабдықталған балық зауыты. Қасында қобалжыдық, артынан әрине ер адам бастап тұрғасы мен өте қоштадым. Қоштағанда да мен жақсы қоштадым. Бар жандәнімен осыған солай болса екен деп, ешқандай мен де маңдай терімді аяған жоқпын, қаржымды аяған жоқпын. Ойбай, мынау ертең керек болып қалады ғой деген жоқпын, қоса жұмыс жүрсін деп. Сол осындай бизнесті аштық, нәтижесі жаман емес. Зейнетке шыққан соңда отбасылық бизнесті дамытуға күш салды. Бүгінде балық зауытының менеджері. Бұл мекеме Аралдың 70-ке жуық тұрғынын жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Арнайы маман алдырып, техника тілін меңгертті. Біздің аудандық әкімшіліктің көмегіменен біз жұмыссыз 35 қыз келіншектерді жұмысқа қабылдап, соларды Евростандартқа сай халықаралық сертификатқа иелендірді. Сөйтіп жұмысты үйреніп, қазір осы күнне мысалы
Бір қыз 200 килограммға дейін жаңағы көксеркенің несін жонын кесіп тапсырады. Айлықтың шамасының өзі 65 мың 70 мыңға дейін жоқ. Ең төмен ыңғайлық бізде 50 мың деп. Сарат жобасының бірінші кезеңі бойынша кіші Арал теңізі суға толды. Сумен бірге балық келді. Қазір мұнда теңіз жәндігінің 16 түрі бар. Зауытта негізінен көксерке мен сазан өнделеді. Осы кәсіптен нәсіп тапқан қызметкерлердің Әйімбетовтер отбасына алғысы шексіз. Жұмыстарға жалақы уақытында беріліп тұрады. Ауыз біршілігі мол жұмыстардың. Бәрі бір отбасындай болып, осы мекемеде жұмыс істеп жатқандарына 4-5 жылдың уақыты болды. Көбісі қызметкерлердің көбісі осы өзіміздің ауданның тұрғылықты халықтары. Әділбек Әйімбетовтің арғы аталары да балықшы болған. Әкесі Ізбасардың, бұғанасы теңізде бекіген. Небәрі 16 жасында ересектерден қалыспай айдынды шарлаған. Әдекең, теңіз маған, мен оған қарызбын дейді. Оның өз мәнісі бар. Әйімбет деген әкеміз осы теңізге суға кетіп, балық аулап жүріп, содан мәңгілікке кеткен. Соған байланысты шығар, теңіз маған қарыз болғаны, атам жұтқан. Ал енді мен теңізге қарыз болатын, мен сол кішкентайымнан өзім балық ұстағанда туып, әкеміз соғыстан келген. Содан кейін соның жемісінің арқасында, теңіздің осы тіршілігінің арқасында, осы балықтың тіршілігінің арқасында мен бал өсіріп, ұл өсіріп, қыз өсіріп, осыларды тәрбиелеп, өсіріп, өндіріп, осының жемісін жеген азамат. Әділбек пен Бағдагүл 4 бала мен 10 немере тәрбиелеп отыр. Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірді. Кешегі олар бастарынан өткерген қиын қыстау күндерді бүгін балалары көрмегеніне қуанады. Осы 4 баламыз тәрбиелеп, білім алды, жақсы әрқайсысы. Біз қазір Қазақстанның әр қаласында бір семья болып, халқына өзіне қызмет істеп жатыр. Әйімбетовтердің үлкені Нұркен Қызылордадағы салық басқармасының қызметкері. Қыздары Шолпан Астанада, Ардақ Алматыда қоныстанған. Ата жолын үйдің кенжесі Нұрбек жалғап жүр. Қазір балық зауытының директоры. Өнімдері Еуропада үлкен сұранысқа ие. Жыл басынан бері 400 тоннаның үстінде балық қабылданып өңделген. Соңғы жылдары балық өнімдерінің экспорт көлемі артып келеді. Мысалы, 2014 жылы құны 3,1 миллион ақш доллары болатын 500 тоннадан астам балық өнімдері Грузия, Дания, Польша, Австрия және Германия елдеріне экспортталды. Осы көксерке балықты біз аулаймыз, осыны Еуропа елдеріне жібереміз өндеп. Өте үлкен сұраныста осы балық. Жылдан жыл сайын балықтың көлемі, аулау көлемі көбейіп жатыр. Біз жылына 1,5 тон балық аулаймыз. Әділбек Әйімбетов Арал ауданының құрметті азаматы. Тек аудан көлеміне емес, облысқа танымал. Мерейлі отбасы байқауында 282 отбасының арасынан үздік шығуы ұзақ жылғы еңбектің жемісі болар. Ол кісілер сол кәсібін сол бұрыннан жалғастырып келе жатқан отбасы. Сол себепті бұл үлкен үлгі өнеге, тек қана өзі ғана емес, өзінің жұбайы да, ұл қыздары да сол салада еңбек етіп келе жатыр. Сол себепті тек қана бұл еңбекте ғана емес, отбасының да тәрбиесіне де аса мән беріп отқан отбасы. Ата ақылын, ана нақылын тыңдап өскен ұл қыздары әке шешелеріне қарап бой түзейді. Қазір әр қайсысы өз алдына шаңырақ көтеріп, бала сүйіп отыр. Бүгінге дейін асқан асу мен жеткен жетістіктер ата-анамыздың арқасы дейді. Әртүрлі қалада тұрамыз. Осы жазды бойы осы әкешімізді шаңырағында жиналып, бала сияқты өзімізді еркелеп кетеміз. Әкешімнің 10 немерелері бар. Өстіп әкешімізді арқасында қызықты да өмірді түсіріп атырмыз. Немерелерінің үлкені Камила Швейцарияда оқуда. Демалыс болса, бірден ауылға сығады. Жат елде жүріп, әженің әңгімесін, атаның алақанын сағынады. Қолдары қалт етсе, қара шаңыраққа жиналып бас қосу Әйтімбетовтердің дәстүріне айналған.
Я с ними очень часто поддерживаю контакт, даже когда я за границей. Мы очень часто общаемся с ними. Вот. И когда мы приезжаем сюда, они всегда нас веселят, всегда нас балуют, всегда делают все, что мы хотим. Вот, поэтому мне здесь я себя чувствую очень хорошо. Отбасы – үлкен тұрмыстық институт. Бала – оның шәкірті. Атана – оның ұстазы. Ұрпақ бойына ұлт құндылықтары ұяда сіңірле. Шаңырақ – махаббат пен мейірімнің қайнар көзі. Ибалы қыз бен иманды ұл өсірген отбасы ұлттың өркендеуіне кепіл. Біздің бала тәрбиелеудегі өзімше ойлаймын ерекшелігіміз осы шыдамдылыққа, төзімділікке, бір мақсат қойып сол мақсаттың жолында бар еңбегін тертеруіне тәрбиеледік. Өйткені еңбек адамды, адам қылған еңбек, еңбектің арқасында абырой келеді, еңбектің арқасында табыс келеді, еңбектің арқасында халықтың сыйластығы артады. Сондықтан біздің принципіміз еңбек ету. Өнегелі отбасы елдің тұтқасы. Ізгілікті қасиеттерге толы әулет қашанда көпке үлгі болуы тиіс. Айымбетовтер отбасы соның жарқын көрінісі. Досқа дал, туысқа жанашыр, көршімен тату. Көрші болғанымыздың өзіне қазір 27 жыл болып бара жатыр. Содан бері, осы 40 жылдан бері біз бір-бірімізбен доспыз, жолдаспыз. Әрдайымыз бар, қуанышымыз ортақ. Ол қызмет бабымен аралық ауданнан апқан көп болысқа бір-екі рет барып қайтты қызметке. Сол уақытта да жақ ара қатынасымыз, жолдастығымыз, достығымыз үзілген жоқ. Әке Асқар Тау, ана бауырындағы бұлақ, бала жағасындағы құрақ. Осы бір ауыз сөздің өзі халқымыздың отбасы жөніндегі таным түсінігін аңғартса керек. Отан отбасынан басталады. Жұбайлар үшін шаңырақтың басты байлығы бала. Бірде қуаныш болады, бірде ренжисің. Соның бәріне адам шыдап, шамалы ақылға жол беріп, төзіп отырса, бәрін жеңуге болады деп ойлаймын. Отау құрып ұрпақ өрбіту отбасының байлығы берекесі. Ал артынан із қалдыру әр азаматтың жазылмаған парызы. Осында аймақта осы ата кәсібімізді әрмен қарай жалғастырып, одан ойып орын алғанымызға мен осыған өте қуанамын. Себебі мен із қалдырдым деп есептеймін. Қалдырдым. Оны балдарым әрмен қарай дамытады деп мен өзі сенемін, көзім оған жетіп отыр. Назым Хикмет деген түрік ақыны былай деген екен, если я гореть не буду, если ты гореть не будешь, если мы гореть не будем, так кто ж тогда рассеять буду? Сондағы ой, пікір мен осындай күрестен деп бүгінгі таңда есептеймін. Отбасы береке бірліктің қайнар көзі. Ендеше әрбір жанұя мерейлі, мәртебесі биік болса, қазақ елінің де абыройы асқақ болары анық.